Армысыз құрметті көрермендер, әлеуметтік желі қолданушылары, Маңғыстау облысының қоғамдық коммуникация орталығында кезекті брифинг. Бүгінгі брифингтің тақырыбы Есенов университетінде оқу ақысына қандай жеңілдіктер қарастырылып отыр. Осы тақырыпқа жауап беру үшін арнайы спикеріміз келіп отыр, таныс болыңыздар. Есенов университетінің оқу әдістемелік жұмысы жөніндегі проректоры Макулов Қайырбек Қалданбекұлы. Қайырбек Қалданбекұлы, қош келдіңіз. Алдымен сөз кезегі өзіңізде. Саламатсыздар. Қазіргі таңда айтылған мәселе өте актуальный болып тұр. Яғни елде алған төтенше жағдайға байланысты Есенов университетінің барлық ісі дерлік онлайн форматқа өткізілді. Осы онлайн форматқа өткізілгеннен кейін негізі жалпы білім алушылардың саны бізде 7000-ға жуық студенттер онлайн режимде білімдерін алуда. Қазіргі таңда Есенов университетінде академиялық күнтізбеге сәйкес 6 маусым айына дейін емтихан тапсыру аралығы болып есептеледі. Жалпы студенттер өздерінің өтініштеріне сәйкес осы емтихан тапсыру түрлерін бірнеше түрлері ұсынылған болатын. Сол ұсынылған түрлер бойынша өздеріне қай бағыт бойынша тиімді екенін таңдау жасап, соның өтініштерін өткізген болатын. Студент тарапынан келген өтініштердің барлығы онлайн электрондық почта арқылы қабылданады. Бұл туралы ақпарат кезінде берілген болатын. Жалпы кез келген сұрақтар бойынша Есенов университетіне орталықтандырылған колл-центр бар, бізде ұйымдастырылған, оның нөмірі 788-788. Және де осы елде орын алған төтенше жағдайға байланысты осы білім алушылар тарапынан оқу ақысына байланысты көп сұрақтар туындап жатыр. Жалпы бұл мәселенің шешімі ретінде факультет декандары ақпараттарды барлық студенттерге жеткізді. Бұл мәселе туындаған жағдайда міндетті түрде студенттің бірінші жұмысы ол өз өтінішін электронды нұсқасын Есенов университетінде берілген электронды почта арқылы жіберу керек болады. Осы электронды почта арқылы келіп түскен қазіргі таңда 514 өтініш қабылданды, тіркелген 514 өтініштің барлығы қанағаттандырылды қазіргі таңда. Яғни оқу ақысын төлеу уақыты белгілі бір уақытқа дейін, сұратылған уақытқа дейін созып, оған мүмкіндік бөліп төлеу мүмкіндігі берілді қазіргі уақытта. Жалпы кез келген сұрақтардың барлығын осы орталықтандырылған колл-центр арқылы анықтауға болады. Жағдай жасалған. Осы оқу ақысынан да бөлек басқа мәселелер туындаған жағдайда міндетті түрде жүйеленген өтініш осы біздің электронды почта арқылы жіберіледі. Есенов университетінің барлық жұмысы дерлік қазір онлайн форматқа көшірілген, яғни осы мәселе бойынша ешқандай қиындықтар туындамайтыны сөзсіз.